Армағайын, цифрлық Қазақстан бағдарламасының жүзеге асу 2017-2021 жылдарды қамтиды. 4 жылдан кейін түрлі сату, сатып алудың жалпы көлемінде электронды сауда 0,18%-дан 2,13%-ға. Халықтың мемлекеттік қызмет түрлерін пайдалануда. ЕГОФ арқылы алған қызмет көрсеткіші 35%-дан 80%-ға артады деп күтілуде. Халықтың сандық сауаттылық деңгейі 75,5%-дан 81,5%-ға көтеріліп, интернет пайдаланушылардың үлесі 77%-дан 81%-ға өседі деп жоспарланып отыр. Бұл көрсеткіштерді бағындыру үшін мемлекеттік органдар бағдарламаның орындалуына жан-жақты атсалысу керек. Осы жөнінде студия қонағымен сұхбаттасамыз. Таныс болыңыздар, Еркін Дүсіпов, Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы мемлекеттік басқару академиясының вице-ректоры. Еркін Шажалы, студиямызға қош келдіңіз. Жоғарда бір қатар сандарды түртіп өттім, бұл енді 4 жылдан кейін біздің жететін нәтижеміз ғой. Бірақ қайтып өткенде барлығымыз бірлесуіміз керек, күш салуымыз керек осы ретте. Сіздердің енді академияны өзіңіз қызмет етіп отырған академия осы ретте қандай үлес қоса алады бұл бағдарламаны жүзеге асыруда? Өте орын сұрақ. Себебі академия негізгі міндеті бұл мемлекет қызметкерлерді даярлау, қайта даярлау және олардың біліктілігін арттыру. Сондықтан мен айтар едім, мемлекет қызметкерлер біздің халқымызға ең бірінші қызмет көрсететін солар. Сол азаматтардың көрсетілген қызметтен деңгейі жоғары болатын болса, ол көрсетілген қызметі сапалы болатын болса, онда біз бір қадам осы өркениет елдеріне жақындаған болар едік. Сондықтан қазіргі таңда академия үлкен жұмыс атқарылып жатыр. Осы цифрлық Қазақстан бойынша өздеріңіз біз 4 бағытта жүргізіліп отыр. Цифрлық Қазақстан, өзіңіз айттыңыз, біздің академияда Қазақстан Республика президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясында үлкен жұмыс атқарылды. Бірінші кезеңде біз бұл жұмысты былтыр бастадық, 2017 жылы. Үлкен осы цифрлық Қазақстанына көрсетілген бағдарламасын көрсеткен іс-шаралар жүзеге асуда бірінші кезеңде біз жақсы жөндеу жұмыстарын жасадық. Және осы мемлекеттік қызметшілерді даярлауда, қайта даярлауда жаңа бағдарламалар жасадық. Олардың біліктілігін арттыру бойынша тағы да үлкен іс-шаралар бастадық. Енді басы ғана. Ол басы. Екінші бағытта осы мемлекеттік қызметкерді даярлау үшін, оларды қайта даярлау үшін, олардың біліктілігін арттыру үшін жақсы технологиялар келу керек. Яғни оқу процесінде осы қажетті жаңа технологияны пайдалана отырып, олардың осы IT технологиясының сауаттылығын арттыру. Осы елде қабылданып жатқан бағдарламаларға тікелей қатысуына мүмкіншіліктер жасау. Сондықтан мен айтар едім, қазіргі кезеңде ондай аталған жұмыстар белгілі қарқында жүріп жатыр. Ал енді дұрыс айтасыз, жаңа білім беру үшін оған біздің бағдарламамызда сай болу керек. Жаңа технологияға адамдарымызды үйретеміз, оларға білім береміз деп жатырмыз. Осы ретте менің түсінуімше цифрлық академия деген жеке бағдарлама бар сияқты, иә? Жеке бағдарлама бар. Жеке бағдарлама бар. Ол бағдарлама қазіргі цифрлық Қазақстан бағдарламасының қатарына қосылып отыр. Және мемлекетте оған үлкен өзінің тарапынан, мемлекет органдары тарапынан айтып отырмын бұл жерде, үлкен бақылау жасап, және оны жүзеге асыруына атсалысып отыр. Мысалы, мен айтып отырмын, біздің цифрлық академия деген кезде негізгі жұмыс атқарушы әрине біз болғанмен, біздің үстіміздегі біздің мемлекет орын қарамағындамыз. Мемлекет істі және сыбайлас іс-қимыл агенттігінің құрамында болғаннан кейін ол азаматтар да, ол жүйеге азаматтар да, лауазым азаматтар да ол жердегі осы жұмысты бізбен бірге жүзеге асырып отыр. Сондықтан мен айтуым керек, мемлекет тарапынан үлкен бұған қаржы бөлініп отыр. Осы мен жаңа айтып отырмын, тек қана мемлекеттік бағдарлама жүзеге асыру үшін ол біріншіден оның мазмұнына қарауымыз керек. Азаматтарды, яғни мемлекет қызметке оқытуға байланысты, олардың біліктілігін арттыруымызға байланысты. Сондықтан қазіргі соңғы кезде бізде көп деген жаңа бағдарламалар жүзеге асырылып жатыр. Тағы бір тоқталып айтып кететін нәрсе, 2016-2017 жылы осы мемлекет қызметкерді қайта даярлауға байланысты, оларды даярлауға біліктілігін арттыруға байланысты көп деген іс-шаралар жүзеге асырылды. Мысалы, солардың бірінен тоқталып кететін болсақ, қазір ең бірінші біз оқу процесінде бұрынғыдай 100% тек қана теориялық мәселелерді қозғамаймыз. Тәжірибеде не болып жатыр? Мемлекет органда жүріп жатқан нәрселерді көрсетіп отыр. Сол келген азаматтарға, біліктілігін көтерген азаматтарға қай мемлекет органда қандай іс-шаралар жүзеге асырылып жатыр? Соған кезде айтайық, тіпті мемлекеттен басқа
басқа мемлекеттерде бұндай істер қалай жолға қойылған? Солардың тәжірибесін оқып үйреніп жатырмыз. Бізден келіп тәжірибе алмасып жатыр. Сондықтан мен айтар едім, бұл жұмыс әлде біз осы бағытта жүргіземіз. Себебі Север Қазақстан деген кезде IT технологияны жақсы игеруіміз керек деген. Ең бір төртінші бағыт. Сондықтан осы мемлекет қызметкерлерінде IT технологиясына байланысты. Сонымен қатар тағы жаңа енгізіліп отырған бағдарламамыздың бірі бұл жобалық басқару. Яғни проектный менеджментте жобалық басқару. Әрбір азамат өзінің жұмысын қандай бағытта қою керек. Қандай кірген сол жоспар жүзеге асыру кезінде қандай міндеттер қойылып отыр. Сол жұмыс нәтижесінен кезде қандай нәтиже беріп отыр. Яғни ең бірінші бір нәтиже үшін жасауымыз керек. Елбасының да осы соңғы жолдауының өзінде айтты, біз әр уақытта нәтижелі жұмыс жасауымыз керек. Себебі қазіргі кезде тек қана біз мемлекет қана осыны өзгеріске ұшырап отқан жоқ. Бүкіл ғалам, бүкіл әлем өзгеріске ұшырап отыр. Сондықтан оқу үйрену бұл біздің ең бірінші міндетіміз. Ал алған білімді қажет деңгейде сол мемлекет органдарға халыққа қызмет көрсетсе, біз мемлекет қызметкерлер өзінің біліктілігін көрсете біледі ғой деп есептеймін. Алған білімдермен бірге. Иә, ол жайында енді сәл кейінірек тоқталып өтеміз, бірақ цифрлық Қазақстан дедік, цифрлық академия дедік. Енді сол академияның ішіндегі білгіміз келетіні, оқу процесі цифрландырылды ма? Әрине, жаңа айтып отырмын сол ғой. Енді бұл енді қазір айттым, әлі ерте шығар, біз жаңа техникаларды алмастырып жатырмыз. Осы 2018 жылы жаңағы мемлекеттің тарапынан қаржы бөлінді. Қазір үлкен конкурс жұмыстар ұйымдастырылып жатыр. Мен ойлаймын, осы жылдың бағдарлама бір жылға есептелген, осы жылдың аяғында біз оны толығынан енгіземіз және нәтижесін береміз. Бірақ соған қарамастан біз әрине жұмыстар жүргізіп жатыр. Жүргізіп жатырғанын айтайын, мысалы біз қазіргі бір айтып кететін нәрсе цифрлық Қазақстан деген кезде мынандай менің ойыма бір мәселе келіп түседі. Яғни біз тіпті кезінде айттық, электронды мемлекет дедік. Электронды мемлекет болғаннан кейін ол жерде көрсететін қызметтердің бар электронды түрде болатын болса, қазір әрбір азаматтар үйінде отырып мүмкіншілікше осы қызметті алу мүмкіншілігін жасауымыз керек. Сондықтан әрине ондай нәрселер қазір біз неше түрлі бағдарламаларымыз бар, неше түрлі жобаларымыз бар. Оған қатысып жатқан біздің магистранттарымыз да бар, докторанттарымыз бар, біздің оқытушы құрамымыздар да бар. Олардың айтам, өздерінің біліктілігіне байланысты үлкен жұмыс атқарып жатыр. Түсінікті. Енді осы академия процесі, жаңа оқу процесін цифрландыруға қатысты түсінікті болды. Одан басқа білгіміз келетіні, жалпы осы білім саласының адамы өкілі болғандықтан сіздердің сұрағымыз келетіні, жалпы жасанды зияткерлік деген бар ғой. Енді ол қазір көп елдерде енгізіліп жатыр. Ертең бізге де келген бетте, мысалы, халықты, оған халық дайын болу үшін қайта даярлау керек сияқты, мысалы, басқа бір мамандық меңгертіп, үйрету керек жалпы халықты. Осы мәселені қолға алу керек. Өте дұрыс сұрақ қойдыңыз. Жаңа айтып жатырмыз. Цифрландырудың өзі не әкеліп соқтырады десек, түбінде жасанды интеллект пайда болады. Егер қарасаңыздар, оны елбасы да айтып отыр, көп деген осы бизнес процестерді немесе басқа да көрсететін қызметтер ертең біз автоматты түрге көшіруіміз мүмкін. Роботтар пайдалануы мүмкін. Мысалы, мен сізге бір айтып кетейін, осы жақында мен Жапония мемлекетінде оқыдым. Кейбір медициналық операцияларды роботтар жасап жатыр екен, автоматтандырылған роботтар. Сондықтан әрине ондай бізге де келеді. Біз әрине 4 жыл есептеп отырғанмен 4 жылдан кейін бұл бағдарлама тоқтап қалады деп есептемейміз. Бұл бағдарлама әрі тереңдей береді. Және бір айтып кететін нәрсе, біз ойламау керек, бұл тек қана басқа мемлекет еліктеп сән қуып жатырмыз деп, жоқ. Бұл елбасының, еліміздің алдына қойған мақсаты, біз өркениетті мемлекетке айналуымыз керек. Сонда өркениетті мемлекетке айналу үшін бірден бір бұл цифрлық мемлекет, екінші робот, автоматтағы басқалар. Сондықтан мен айтар едім, адам еш уақытта қорықпау керек. Біз кейде ойлаймыз, бір мамандықты алғаннан кейін мен осы мамандықпен болды, ертең зейнеткерлікке шығамын, сонымен бітті деп, жоқ, олай болмайды. Себебі заман өзгеріп жатыр. Заман өзгергені, елбасы да айтты, заман
сағат сайын емес, минут сайын өзгеріп отыр деп. Сондықтан сол заманның талабына сайқас, біз сәйкес біз білім алуымыз керек. Ал ол қалай алуымыз керек? Ол жасына қарамасын оқу керек, үйрену керек. Яғни мен де қағиданы мен айтар едім. Өмір бақи оқу дегендер де бар. Соны алдымызға қою керек. Егер бүгінгі істеп жатқан мамандығыңыз айтайық басқа өзіңізге ұнамайтын болса, немесе ол жаңа айтайық цифрлы Қазақстан негізінде бір жеңілдетілік беретін болса, онда қайта мамандықты алуымыз керек, қайта игеруіміз керек. Сонда ғана біз жетістікке жетеміз, сонда оған алдымызға мақсатымызға жетеміз. Ал тағы бір мәселе туындауы мүмкін, ол жаңа өзіңіз айттыңыз үлкен біздің жаңа зейнеткер азаматтарымызға байланысты. Олар айтар едім, мысалы осы цифрлы Қазақстанның тағы бір бағыты айтылған ауылдық жерлерге кең жолақты интернетті жеткізу. Үлкен мақсат. Сондықтан азаматтарым бар үйрену керек. Мен жасым келді екен, 60-ға, 70-ке, 80-ге маған қажетім, ол болмау керек. Өмір бақы үйрену керек, қажеттілік нәрсені алу керек. Енді мысал бұрын электрондық үкіметте енгізде бір мемлекет, бір терезе қағидасы бойынша қызметтер алатын болсақ, енді үйден шықпай-ақ мүмкіншілігімізді пайдаланып, интернеттің цифрлық мүмкіншіліктерді пайдалана отырып, біз қызмет алуымыз керек. Сондықтан мен айтар едім, әсіресе жастарға. Жастар бірінші мамандықты игеру керек. Бір мамандықпен қалып қоюға болмайды. Егер бір мамандық өзіңізге, өзіңіздің өміріңізге мүмкіншілік бермейтін болса, қорықпастан екінші мамандықты игеріп кету керек. Қазір ондай мүмкіншіліктер бар. Сондықтан соны пайдаланса, мен айтарым, нұр үстіне нұр болады. Енді жаңа өз сөзіңізде бір оқу деп айтып өттіңіз ғой. Шынында да енді осы ретте жастарға көп көңіл бөлініп, өзіңіз жаңа атап өткендей, қарт адамдар, зейнеткерлікке шыққан адамдар тыс қалып қоятын сияқты, иә, бірақ оларға көңіл бөлуіміз керек. Көңіл бөлуіміз керек. Қолдап. Мен енді мен ойлаймын, бұл жағында бағдарламада бар ғой. Ең бірінші бұл жерде мен айтар едім, бизнес азаматтар, кәсіпкерлік. Кәсіпкерлік айналысқан азаматтарды, осы үлкен азаматтарды оқытуға, әсіресе ауылдық жерде қанша айтсақ та әлі күнге дейін біз айтып жатырмыз, жаңа айттық, интернеттің көлемі де өседі деп, бірақ әлі оған жете алмай жатырмыз. Сөзін шын айту керек. Бірақ егер қазақтар мақал бар, бірігіп жұмыс істейтін болсақ, көп түкірсе көл дейді ғой, жаңағы шымалақ көтерген жел жеңіл дейді, жүк жеңіл дейді. Бәріміз бірге жүретін болсақ, бірге істейтін болсақ, бұл тауды да алуға болады шығар. Ал енді осы цифрлы Қазақстан бағдарламасы аясында жалпы мемлекеттік қызмет қаншалықты өзгереді деп ойлайсыз? Мемлекеттік қызмет өзгереді. Қазірдің өзінде бұған жауап беретін мемлекет органдар бар. Семей жаңа айтып отырмын, осыдан біз кейде ойлаймыз, осы цифрлы Қазақстан кезде кеше бастаған нәрсе екен деп, жоқ. Бұны мен айтар едім, сонау ертеректе басталды. 2050 жылға дейін бағдарлама қабылданғанның кезінің өзінде де біз осының бәрін елбасының бағдарламасында да ойластырылған нәрсе. Түбінде біз осыған келеміз деп. Сондықтан бірақ мысал келтіріп кетуге болады, түсінікті болу үшін. Сонау кезінде біздің алшақ жатқан өңірлеріміз алып байтын болсақ, қаншама. Соған 2011 жылы мысалы Отау телевидениесі кіргізілді. Иә. Оның өзі жетістік. Себебі бұрынғыдай үлкен жаңағы бір ғимараттар салу керек, жоқ, ештеңе жоқ, спутник арқылы тараттық. Ол да бастамасыз айтуға болады. Ал 17 жылы осы елбасының жолдауында айтылды, біз цифрлы Қазақстан, үшінші жаңғыру деп, сол кезде біз негізгі бағыттарын көрсеттік. Қай бағытта жүруіміз керек? Сол бағыттың бірі, жаңа айтып кеттім, кең жолақты үлкен интернетті ауылға дейін жеткізу. Сонда ауыл егер дамымайтын болса, ауыл мен қаланың арасындағы айырмашылық азаятын болса, біз онда көп нәрседен ұтамыз. Және біздің дамуымыз да, экономикалық дамуымыз да ол жеңілденген болар еді. Енді тағы да осы цифрлық академия бағдарламасына оралғым келіп отыр. Бірқатар өңірде өткен жылы академияның филиалдары ашылғанын білеміз, иә? Да. Енді сол филиалдарға осы бағдарламаның қатысы бар ма, цифрлық академия бағдарламасы? Әрине бар. Неге бар деп айтам, себебі академияның филиалдан құрылуының өзі не себеп болды деген сұрақ туындауы мүмкін. Мен айтар едім, бұл бізге берілген тапсырма болды.
тапсырма, яғни Қазақстан Республикасында мемлекетті қызметкелер бір жүйеде білім алу керек, бір жүйеде жүру керек. Сондықтан бұрын өңірлерде басқаса ұйымдастырған болатын, қазір академияның 15 филиалы бар. Астана қаласында біз болғаннан кейін академияның өзі қалған 14 облысы, Алматы қаласында біздің филиалдарымыз бар. Барлық жерде бар. Барлық жерде бар. Олардың бағдарламалары біздің бағдарламамыз негізінде жасалған. Олар әрине қазір олардың атқарып отқан жұмысы қайта даярлау менен біліктілігін арттыру, даярлау, оларда магистратура және докторантура жоқ. Бірақ соның өзінде мен айтар едім, бізде қандай жағдай жасалған, біз қандай мақсат алдымызға қойып отырмыз. Мен айтам, әрине оған уақыт керек шығар. Қазірдің өзінде мысалы көптеген бағдарламалардың бәрі біздің бағдарламалар негізінде жүзеге асырылып отыр жерлерде. Ал олардың осы цифрлық академияға көшуіне жағдайлар жасалынады. Оған жергілікті әкімдіктердің барлығы қолдау көрсетіп отыр. Мемлекеттік органдар қолдау көрсетіп, сондықтан мен айтар едім, осы жақын арада мүмкін бір жыл бары, екі жыл бары, ол да өзінің жемісін береді деп. Рахмет, Еркін Шажалы, жауабыңызға. Уақытымыз да енді аз қалған екен, бірақ тағы бір сұрағым бар. Осы бағдарлама аясында енді тәжірибе алмасу қаншалықты жолға қойылған? Мысалы, көп елдерде жаңа жүріп жатыр бұл бағдарлама. Біз енді енгізіп жатырмыз. Мүмкін олардан үйренер тұстарымыз бар шығар. Мүмкін бізге келіп осы бағдарлама бойынша тәжірибе алмасу жүріп жатыр ма? Әрине, мен енді цифрлы Қазақстан бойынша нақты айта алмаймын. Цифрлы Қазақстан бойынша мен айтар едім, оған жауап беретін мемлекеттік орган бар, бірақ әрине жүргізіп жатыр. Ал егер біздің академия алатын болса, осы біліктілікті көтеруде мемлекеттік қызметкерлер әрине бізден үйреніп жатқан мемлекеттер де бар. Әрине біз тығыз, көптеген мемлекеттермен тығыз байланыстамыз. Сингапур мемлекеті, мен айттым ғой, Сингапур мемлекеті 60-шы жылдары өте төменгі деңгейде қалған экономикасы мемлекет еді. Қазір кезеңде қарасаңыз, кәдімгі өркениетті, дүниесіне танымал, кәдімгі салиқалы мемлекеттің қатарына қосылып отыр. Сол мемлекеттен біз тікелей жұмыс жасаймыз, ресми мемлекеттен жұмыс жасап жатырмыз. Осы Қазақстанның, Қырғызстанмен, Қазақстанмен басқа да анау тмд елдеріне келетін мемлекеттің құрамымен де жұмыс жасап жатырмыз. Бірақ мен айтар едім, біздің академияның көптеген жетістіктері бар, бізден олар көп нәрсені үйреніп жатыр. Тіпті ресей мемлекетінің өзінде бізден келіп осыдан міне екі жыл қатарынан 2016-2017 жылы осы ресей мемлекетінен келіп мемлекет қызметші даярлау бойынша бізден кәдімгідей дәріс алып, бізде оның жоғары екендігін атап көрсетті. Енді ойымызды қорытындылайық, жалпы цифрлық Қазақстан бағдарламасы не береді деген сұрақты туындап тұр. Цифрлық Қазақстан бағдарламасы, мен айтар едім, егер біз осы бағдарлама көрсетілген іс-шараларын бәрін жүзеге дұрыс бағытта, дұрыс деңгейде бәріміз атсалысып жұмыс жасайтын болсақ, жемісін береді. Себебі кез келген бағдарлама, біз мемлекет болған әрине алдымызға үлкен міндеттер қоямыз. Сондықтан сол міндеттер бағдарламада бар. Оны әрбір азамат, әрбір лауазымды мемлекеттік органда азамат дұрыс түсініп, өзін дұрыс қызмет атқара білетін болса, мәтері жемісін береді. Біз оны әлі де көрерміз. Себебі қарасаңыздар, сонау 90-шы жылғыда Қазақстан мен қазіргі Қазақстан салыстыруға болмайды. Қазір Қазақстан дамыған, енді дамыған мемлекет қатарына қосылды деп айта алмаспын, бірақ жақсы белгілі деңгейде экономикасы өсіп келе жатқан мемлекеттердің бірі деп айтуға болады. Жас мемлекет болғандықтан. Сондықтан енді менің ойым бойынша әрбір осы отырған азаматтарға өмір берсін, 25 жылда тағы да Қазақстан қарыштап үлкен жетістікке жетеді деген ойым бар. Тамаша. Осы бағдарлама да Қазақстанды дамытуға үлкен үлес қосады дейсіз ғой? Қосады. Тамаша. Жақсы, студиямызға келіп уақыт бөліп өз ойыңызбен бөліскеніңізге алғысымызды білдіреміз. Еркін Шажарұлы, рахмет. Сау болыңыз. Рахмет. Сонымен студиямызға келіп ойымен бөліскен Еркін Дүсіпов, Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы мемлекеттік басқару академиясының вице-ректоры болды. Әзірге айтарымыз осы, келесі жүздескенше күн жақсы.